Саламатсыздар ма, балалар. Бүгін сіздермен 8-ші параграф, 6-шы сынып математикасындағы 8-ші параграфты жалғастыратын боламыз. Қарама қарсы сандар дейді тақырыпша. Так, енді алдымен жай ғана алдында өткен осы қарама қарсы сандар дегеніміз қандай сандар еді, соны еске түсіре кетейік. Қарама қарсы сандар дегеніміз бір-бірінен тек таңбасымен ғана ерекшеленетін сандар. Иә? Кеттік. Алдымен -6. Қарама қарсы сандар. -2.5 пен 2.5 қарама қарсы сандар. 3.7 мен -3.7 қарама қарсы сандар. Так, 5.4 пен -5.4 қарама қарсы сандар. Иә, қарама қарсы сандар бір-бірінен тек қана таңбалармен ғана ерекшеленеді. Мынаның таңбасы плюс, мынаның минус, минус, плюс, плюс, минус, плюс, минус. Бір-бірінен тек қана таңбамен ғана ерекшеленіп тұр. Ал енді 0 деген санға қарама қарсы сан болғандай сан, 0-дың өзі. Түсінікті? 0 өз-өзіне қарама қарсы сан. Так, еске түсірдің. Енді бүгінгі негізгі мақсатымыз, негізгі тақырыпшамызға көшейік. Былай дейді. Таңбалар. Таңбалар ережесін айта кетейін. Былай дейді. Егер жақшаның алдында плюс деген таңба тұрса, жақша ашылғанда оның ішіндегі таңбалар өзгермейді. Енді осыған байланысты мысалдар келтірейін. Бірінші ережеге байланысты. Бірінші таңбалар ережесіне байланысты. Мысалы, жақшаның алдында плюс тұр, ал жақшаның ішінде минус 46 тұр. Тең. Енді жақшаны ашқан кезде не болады мына жерде? Жақшаны ашқан кезде жай ғана минус 46 болады. Жаңа ереже қандай еді? Егер жақшаның алдында плюс тұрса, жақша ашылса, онда жақша ашылса, жақшаның ішіндегі таңба өзгермей шығады. Түсінікті? Түсінікті ғой? Плюс тұрғандықтан ішіндегі таңба өзгермей шықты. Кеттік, тағы да бір мысал келтірейін. Плюс минус 2 плюс а минус 4 б деп жазайыншы, осылай. Тең. Не болады? Жақшаның алдында плюс тұрса, онда жақша ашылғанда ішіндегі таңбалар өзгермей шығады. Таңба деп отырғанымыз мына сандардың алдындағы плюс минус таңбалары ғой. Түсінікті? Бар жоқ, қанша таңба бар? Екі таңба бар. Қандай қандай? Плюс және минус. Қанша амал бар? Төрт амал бар. Қандай қандай? Қосу, азайту, көбейту, бөлу. Таңба деп отырғанымыз сонда нелер екен? Плюс пен минус қана. Түсінікті ғой? Сонда жақшаның алдында плюс деген таңба тұрса, жақша ашылғанда ішіндегі таңбалар өзгермейді екен. Сонда не болады? Минус 2 плюс а минус 4 б болады. Бұны түсіндіңдер деп ойлаймын. Или тағы да бір мысал айтайыншы. Мысалы, плюс 8 х минус y дейді. Тең. Не болады? Жақшаның алдында плюс деген таңба тұрса, жақша ашылғанда ішіндегі таңбалар өзгермей шығады. Сонда не болып шығады? 8 х минус y болып шығады. Түсінікті? Ештеңе өзгермей шығады. Ал егер екінші ереже, таңбалар ережесінің екінші ережесі айтады, егер жақшаның алдында минус деген таңба тұрса, онда жақша ашылғанда ішіндегі таңбалар қарама қарсы таңба өзгереді. Түсінесіз ба? Егер ішінде плюс деген таңба болса, ол қарама қарсы минусқа өзгереді. Ал жақшаның ішінде минус деген таңба тұрса, жақша ашылғанда ол плюсқа өзгереді. Мысалға, жақшаның алдында минус тұрайық. Тұр осылай жаза берші. Минус 46 деп тұрсын. Иә? Жақша ашылған кезде жақшаның ішіндегі минус деген таңба не өзгереді екен? Плюс болып өзгереді. Түсінікті? Сонда плюс 46. Бірақ оң санның біз плюсін жазбаймыз ғой, сонда жай ғана 46 деп жазамыз. Түсінікті? Кеттік ары қарай. Минус мынаны жазайық. Минус 2 плюс а минус 4 б дейді. Жақшаның алдында минус тұрса, жақша ашылғанда ішіндегі таңбалар қарама қарсы таңба өзгереді. Минусқа қарама қарсы таңба плюс, ол 2 болады, жай ғана плюс 2 плюс аға. Плюске қарама қарсы минус қой, минус а болады. Минус 4 бұмыз плюс 4 б болады. Түсінікті ғой? Минусымыз плюсқа өзгерді, плюсіміз минусқа өзгерді, минусымыз плюсқа өзгерді. Түсінікті? Так, жақшаның алдында минус тұр, мынаны жазайық. 8 х минус y тең. Не болады? Жақшаның алдында минус тұрса, ішіндегі таңбалар өзгереді жақша ашылғанда. Иә, кеттік. Жай ғана 8 х оның алдында таңба қандай? Плюс қой. Ол не өзгереді? Минусқа өзгереді. Минус 8 х болады. Минус y-іміз плюс y-ға өзгереді. Түсінікті ғой? Енді былай істейік. Ары қарай тақырыбымызды жалғастырайық. Енді
қарама-қарсы сандарға қайтадан оралайық. Былай дейді. А деген санға қарама-қарсы сан не болады? Минус А деген сан болады. А қарама-қарсы сан минус А. Енді былай болсын. Бірінші мысал. Егер А деген санымыз 5-ке тең болса, онда минус А деген санымыз неге тең болады? Мына минус жазамыз, ал А-ның орнына нені қоямыз? 5-ті қоямыз. Себебі А неге тең? 5-ке тең ғой. Сонымен А деген сан А деген санға қарама-қарсы минус А деген сан неге тең екен? Минус 5-ке тең екен. Сонымен 5 пен минус 5 қарама-қарсы сандар. Екінші мысал. А деген санымыз минус 9 болса, онда минус А деген санымыз не болады? Өздер біліп тұрған шығарсыңдар. Минус 9-ға қарама-қарсы сан 9 емес пе? Енді 9-ды қалай шығарамыз сіздерден? Мына минус жазамыз. Ал А-ның орнына нені қоямыз? Минус 9-ды қоямыз. Себебі А неге тең? Минус 9-ға тең ғой. Минус 9 мына. Мына А-ның орнына біз минус 9 қойдық. Тең. Енді не шығады мерден? Жақшаның алдында минус болса, ішіндегі таңбалар қарама-қарсы таңбаға өзгеріп шығады. Иә? Сол кезде жай ғана плюс 9 болады. Плюс жазбаймыз, жай ғана 9 деп жазамыз. Түсінікті ма? Сонымен А егер минус 9 болса, минус А жай ғана 9-ға тең болады екен. Түсінікті ғой? Үшінші мысал. А деген санымыз минус 3.10 болса, онда минус А деген санымыз, мына минусты қоямыз, ал А-ның орнына минус 3.10 қоямыз. Жақша ашылған кезде жай ғана 3.10 шығады. Сонымен егер А минус 3.10 болса, онда оған қарама-қарсы минус А деген сан 3.10-ға тең болады. Так, төртінші мысал. Төртінші мысал, мысалға, егер минус А минус 45-ке тең болса, онда А неге тең болады? Жай ғана 45-ке тең болады. Иә? Бесінші мысал. Егер минус А 37-ге тең болса, мейлі 37.6 дейік шығарайық. Ондық бөлшек болсын. Онда А деген санымыз не болады? Минус 37.6-ға тең болады. Так. Сонымен болар, сабақ аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар.